Сыналасыз. Өміріміздің бәрі сынақтан тұрады, бауырлар. Бір сынақтан құтылсаңыз не болады? Екінші сынақ келеді. Ол сынақтан әрең құтылсаңыз, үшінші сынақ келеді. Одан құтылсаңыз, төртінші сынақ келеді. Осылай өмірінің соңына шейін сынақ таусылмайды. Абу Самарқанди деген ғалым кітабында айтады, 40 тәуліктің ішінде саған бір сынақ келмесе, Алланың алдында сенде ешқандай хайыр жоқ дейді. Яғни 40 сутканың ішінде сен ауырған жоқсың. Не машинең баллон жарылмады, не үйде әйеліңмен ұрыспадың, не бастығыңмен сөзге келіп қалмадың. Яғни бәрі нормально кетіп жатыр. Бәрі орнымен қалыпты кетіп жатыр. 40 тәулікке осылай жалғасса не дейді? Біл, сен Алланың алдында ешқандай бір хайыр болып жатқан жоқсың дейді. Демек бір нәрсе бар сенде. Сахабалар оларға сынақ келмеген кезде уайымдап кетеді екен. Алла мені ескерусіз қалдырып қойды ма деп. Сынақ келген кезде қуанады екен солар. Альхамдулилля, Алла мені ескерді. Алла Тағала өзінің сүйген құлдарына сынақ береді деп айтқан пайғамбар алейхиссалам.